оңтүстік қазақстан облысында мемлекеттік қызметкер парамен ұсталды Мақтар ауданы ембекпен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы адамда жұмысқа орналастырып өз қамқорлығына алу үшін одан 100 000 теңге ақша талап еткен жемқорлық фактісін сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро департаментінің қызметкерлері анықтады қазір күдікті өз кінәсін мойындап отыр айыпталушыға қатысты кепілдік бұл тартпау шарасы қолданылды